Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі 5-ші сабақтың тақырыбы у дыбысының дауысты және дауыссыз болып айтылуы. Сабақтың мақсаты мәтіннің мазмұнын анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырамын, оларға жауап беремін. Олай болса, 17-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Дала гүлдері. Ертегі. Далада өсіп тұрған бәйшешек пен бақбақ бір-бірімен таласып қалды. Ең әдемі гүл менмін. Ең бірінші өсіп шығып, көктем келгенін хабарлап елді қуантамын, деді бәйшешек. Жоқ, ел мені жақсы көреді. Өйткені менің 2 бас киімім бар. Біріншісі жайнаған сары гүл, екіншісі үлпілдеген үкілі бөрік, деді бақбақ қарсылас. Екеуінің сөзін тыңдап тұрған қарт кісі. Таласпаңдар. Сендердің екеуің де әдемісің. Иістерің де керемет. Екеуің қатар тұрғанда даланы жайнатып, иістерің адамдарға қуаныш сыйлайды, деді. Содан бері бәйшешек пен бақбақ таласпайтын болыпты. Мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтар құрастырып, оларға жауап бер. Бірінші сұрақ. Бәйшешек бақбаққа не деді? Бәйшешек бақбаққа өзінің ең әдемі гүл екенін, ең бірінші өсіп шығып, көктем келгенін хабарлап, елді қуантатынын айтады. Екінші сұрақ. Бақбақ бәйшешекке не деп жауап беріп еді? Бақбақ айтты, жоқ. Ең әдемі гүл менмін. Ел мені жақсы көреді, өйткені менің 2 бас киімім бар. Біріншісі жайнаған сары гүл, екіншісі үлпілдеген үкілі бөрік, деп бақбақ жауап берген болатын. Үшінші сұраққа назар аударайық. Бәйшешек пен бақбақтың таласпауларына не себеп болды? Балақай, қалай ойлайсың? Бәйшешек пен бақбақтың таласпауларына не себеп болды? Дұрыс айтасың. Қарт кісінің жауабы себеп болған болатын. Таласпаңдар, екеуің де әдемісіңдер, деп оларға қолдау білдірген болатын. Иістерің де керемет, екеуің қатар тұрғанда даланы жайнатып, иістерің адамдарға қуаныш сыйлайды, деп 2 гүлді де қуантқан болатын. Мәтіннен у дыбысы бар сөздерді тап, қайсысы дауысты, қайсысы дауыссыз екенін анықта. Балақай, мәтіннен неше у дыбысы бар сөзді таптың? Дұрыс айтасың, 3 у дыбысы бар сөз бар. Олардың 2-і дауысты, 2-і дауыссыз. Дауысты у бар сөздер қуантам, қуаныш, дауыссыз у дыбысы кездесетін сөз екеуің деген сөз. Тамаша. Олай болса, келесі жаттығу 18-ші жаттығуға назар аударайық. Өлеңді көшіріп жаз, у дыбысы бар сөздердің астын сыз. Халқымызда қыздар көп, еленген гүл атын. Әпкем аты Раушан, қарындасым Жауқазын еді. У дыбысының дауысты немесе дауыссыз екенін дәлелдейді. Бұл жерде біз 2 у дыбысы бар сөзді көріп тұрмыз. Раушан және Жауқазын деген бірі әпкесі, бірі қарындасының есімі. Бұл жерде Раушан дегенде у дыбысы дауыссыз болып тұр. Себебі бізде у дыбысының алдында кездесіп тұрған дыбыс а дауысты дыбыс. Екінші Жауқазын дегенде де дәл солай у дыбысы дауыссыз болып тұр, өйткені а дыбысы бізде дауысты дыбыс. Ал ережеге сәйкес дауысты дыбыстан кейін келген у дыбысы ол міндетті түрде дауыссыз болады. 19-ші жаттығуға назар аударайық. Суреттегі гүлдер мен аттас қыздардың есімдерін тауып, ол сөздермен 2 сөйлем құрап жаз. Біз суреттен Раушан гүлін және де Жауқазын гүлін көріп тұрмыз. Кәнекей сөйлем құрастырып көрейік. Сен өзіңнің нұсқаңды құрастыр, мен саған өз нұсқамды ұсынайын. Менің Раушан есімді қарындасым бар. Есімін әжем Раушан гүліндей әдемі, нәзік болсын деп қойған. Екінші сөйлем, екінші гүл атына сәйкес. Екінші гүл аты Жауқазын. Жауқазын көрікті де әсем гүл. Ол көктемде ерте өсіп, айналаға ерекше әсемдік сыйлайды. Келесі 20-ші жаттығу. Сөздерді буынға бөліп оқы. У-ыз, у-ылдырық, у-маждау, улы. У дыбысы дауысты ма, әлде дауыссыз ба? Дәлелде, қалаған сөзіңмен сөйлем құрап жаз. Бірінші уыз дегенде мысал құрастырып көрейік.
Сен өзіңнің нұсқаңды жаз, мен сәйкесінше өзімнің нұсқаларымды ұсынатын боламын, иә. Барлық 4 сөзге де мынадай сөйлем құруға болады. Жаңа бұдаулаған сиырдың алғашқы сүті уыз деп аталады. Бұл жерде кездесіп тұрған у дыбысы дауыссыз, иә, өйткені у дыбысынан кейін келіп тұрған ы дыбысы дауысты болып тұр. Келесі уылдырық сөзіне мысал құрайық. Бүгін әкем өзеннен балық аулап әкеліп, анам балықтың уылдырығынан әдемі құймақ әзірледі. Бұл жердегі уылдырық деген сөздегі у дыбысы сәйкесінше дауыссыз болып тұр. Өйткені у дыбысынан кейін келіп тұрған ы дыбысы дауысты. Үшінші, умаждау. Кітаптың бетін жазуға, жыртуға және умаждауға болмайды. Бұл жердегі умаждау деген сөзде келіп тұрған у дыбысы дауысты болып тұр. Себебі у дыбысынан кейін келіп тұрған м дыбысы дауыссыз. Төртінші, улы. Улы жәндіктерге жылан, шаян, бүйі, тағы басқа жәндіктер жатады. Бұл жердегі улы деген сөздегі у дыбысы дауысты дыбыс. Өйткені у дыбысынан кейін келіп тұрған улы дыбысы, дұрыс айтасың, дауыс, иә, сондықтан да у дыбысы дауысты болады.